Жалған диплом жасап, оны ашық саудалаудың жолы қалай кесілмек. Ғылым және жоғары білім министрлігі құқық қорғау органдарымен бірігіп, арнайы жоспар бекіткен. Қылмыстық жауапкершілікте едәуір қатаңдатылмақ. Сондай-ақ министр Саясат Нұрбек жалған дипломдарды анықтаудың тетігі қарастырылып жатқанын атап өтті. Яғни арнайы платформаға 1991 жылдан бастап 3,5 миллион диплом енгізіліпті. Бұл дегеніміз, кез келген жұмыс беруші арнайы цифрлық қызмет арқылы құжаттың түп нұсқа ма, жоқ па, оп-оңай тексере алады екен. Министр күн тәртібінен түспей тұрған жатақхана жетіспеушілігіне де тоқталды. Қазір ел бойынша 20 мыңнан аса орын тапшылығы бар, бірақ дефицит ешқашан жойылмайды деп отыр министр Нұрбек. Дефицит біздің демографияға қарасаңыздар ешқашан жойылмайды. Оны азайтуға болады. Біздің жоспарымыз 2027-28 жылға дейін 7-10 мыңның көлеміне деңгейіне түсіру. Ол үлкен дефицит емес. Негізі екі қаланың мәселені шешсек, басқа өңірлерде ондай үлкен тапшылық жоқ. Ол Алматы мен Астана жеке меншік секторда мына мектептер көп салынып жатыр ғой, дәл солай жатақханалар мен корпустарды салуға тартамыз біз.